Кешкі сағат 8:30 шамасында Шымкентте жол апаты тіркелді. Шәмші Қалдаяқов және Хамза көшелерінің қиылысында 3 автокөлік соғысып қалған. Volkswagen Passat, VAZ және Mercedes көліктері. Куәгерлердің айтуынша, VAZ 2-ші дәрежелі саналатын көшемен келе жатып, негізгі көшеден келе жатқан Volkswagen-ге жол бермей, алдынан өтіп кетпек болған. Сол кезде Volkswagen көлігінің жүргізушісі тежегішті басқанымен су асфальттан көліктің дөңгелегі тайғанақтап, VAZ-ды келіп соғады, ал ол айналып кетіп, Mercedes көлігін соққан. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, дәл осы көшелердің қиылысында жол апаты жиі болатын көрінеді. Бұл жерге постоянно авария. Мен мына осы лоу үйде тұрамын. Қарақ, адрес сөйлеуді өмір сүрді қиындап кетті. Мен остановка етеді. Знак жоқ, лежачий полицейский жоқ. Уже қанша рет күнде, можно сказать, бір аптада 2 рет, 3 рет авария болады. Уже әр жаққа әкім, әкімет, бәрі іш біреу қарап отқан жоқ. Бұл жерде мектеп. Мектепке балдар өтеді, мына жерде пешеходный линия жоқ қазір. Ол апасымен ұшып жүреді бәрі. Тағы бір жол апаты түнгі сағат 11-ден асқанда Самал базарының жанында Тұрар Рысқұлов даңғылының бойында тіркелді. Мұнда да 3 көлік Audi, Mercedes және VAZ көліктері соғысып қалған. Audi көлігі жүргізушісінің айтуынша, ол Рысқұлов даңғылы бойымен Тельман жақтан Байтұрсынов көшесіне қарай бет алып кетіп бара жатқан көрінеді. Сол кезде алдында кетіп бара жатқан VAZ көлігі кенеттен солға бұрылмақ болыпты. Мұны күтпеген Audi келіп VAZ-дың артынан соғады, ал ол бұрылып кетіп көшенің қарсы бағытында кетіп бара жатқан Mercedes-ті соғып кетеді. Абырой болғанда бұл жол апатынан да адамдар зардап шеккен жоқ, ал көліктерге едәуір материалды шығын келген. Шымкенттің полиция қызметкерлері көлік ұрлығын жарты сағатқа жетпей ашты. Тәртіп сақшыларына қала тұрғыны хабарласып көмек сұраған. Оның айтуынша, Самал шағын ауданынан жолдың шетінде такси тоқтатып тұрған жігітті ала кетпек болады. Оны отырғызған соң көлік жүргізушісі дүкенге зат алуға кіріп кетіпті. Осы сәтте жүргізушінің көлікте кілтті ұмытқанын пайдаланған клиент автокөліктен міне қашады. Дегенмен алысқа ұзай алған жоқ. Көлікті айдап кеткен жігіттің қаладағы кафелердің бірінде тамақтанып отырған жерінен полиция қызметкерлері ұстады. Жедел іздестіру несін дер кезінде ыстық күйінде автокөлікті анықтап осы жерге келіп автокөліктің жүргізушісін осы екі шал деген кафеге кіріп отырған жерінде сыра ішіп отырған жерінен ұсталып отыр. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілді.